достар, сіздермен Миссис Мадина. Бүгін біз сіздермен ағылшын тілінде ең көп қолданылатын 20 фразамен толық танысатын боламыз. Дайын болсаңыздар, кеттік. Ағылшын тілінде қалайсың, қал жағдайың қалай дегенде how are you деп айта бермей, how is it going? How is it going? Тез айтқан кезде how is it going деп айтсаңыз болады. How's it going? Fine. Егер құрбыңызды немесе досыңызды көп уақыт бойы көрмеген болсаңыз, long time no see. Long time no see. Long time no see. Long time no see. Very nice to see. Егер бұрынғы сыныптасыңызды немесе бұрынғы группаласыңызды көшеден көріп қалсаңыз, what have you been up to? Осы уақытқа дейін немен айналысып жүрсің? What have you been up to? What have you been up to? Сізден біреу қалайсың деп сұрағанда, грех жаловаться деп айтады, яғни ешқандай шағым айтпаймын, барлығы супер. Не могу жаловаться. Can't complain. Can't complain. Company doing well. Can't complain. Егер бір отырыста сіздің құпияңызды досыңыз немесе құрбыңыз айтып жатса, сен оны қақтан білесің? How do you know? Қайдан білесің? How do you know my name? How do you know that? Белгілі бір адамға біз көбінесе қазақ тілінде ниетіңе рахмет деп айтамыз, Все равно рахмет деген сияқты. Thank you, anyway. Бәрібір рахмет. Oh, sorry. Thank you anyway. Біреуге өтініш айтып, алдын ала саған рахмет айтамын десеңіз, thank you in advance. Алдын ала рахмет. Без проблем. No worries. No worries. No worries. Белгілі бір шаруаңыз бітпей жатып, түсінбей кеттіңіз. Бүгінгі күнім вообще не болып кетті? Не болып кетті деп айтқыңыз келсе? What's going on? Не болып кетті? What's going on? What's going on up here? Жүрегіңе жақын қабылдама. Don't take it too hard. Don't take it too hard. The trick is, don't take it to heart. Маңызды емес. It doesn't matter. Маңызды емес. It doesn't matter. It didn't matter how I feel. Менде осындай көп жағдай болады. Мен университетте сабақ беремін студенттерге, және көбінесе кабинетке бізде мұғалімдер немесе бір тексерушілер келіп қалған кезде, қайттан кабинетке кірген кезде, не айтып жатқанымды, не түсіндіріп жатқанымды білмей қалам. И студенттерден сұраймын, біз қай жаққа келдік деп? Біз қай жерге тоқтадық? Where were we? Осыны міндетті түрде менімен бірге қайталаңыз, себебі біз W-дің оқылу ретін осы фразамен үйрене аламыз. Where were we? Where were we? Panama. Now, where were we? Егер досыңызға мотивация жетпей жатса, давай, сен қолынан келеді. Come on, you can do it. Cowboy. Come on, you can do it. Егер енді тапсыратын досыңыз уайымдап жүрсе, қобалжып жүрсе, оған енді бұл ақыр заман емес. Өмір омен тоқтап қалмайды. Это не конец света деп айтқыңыз келсе. It's not the end of the world. It's not the end of the world. Біз ең өмірде көп қолданатын фразамыз бұл. Мен саған жазамын WhatsApp'та. I'll text you. Я тебе напишу. Мен саған жазамын. I'll text you. I'm gonna split. I'll text you later. You rock. You rock. Ты офигенный. Сен мықтысың. Күштісің. Біздің әпкелеріміз немесе жеңгелеріміз көбінесе витамин немесе косметика сатып жүреді, Сондай нәрсені сізді алуға көндірсем, сіз айтасыз, ладно, көндірдің. You sold me. Көндірдің. Now, where were we? You sold me. Ағылшын киноларында көбінесе бір қыз стерва болып ойнайды, бұлай сөйлейтін. Осындай сөйлейтін қыздардың фразасы couldn't care less. Couldn't care less. Вообще қызық емес, айтып атқан әңгіме. Вообще қызық емес. Couldn't care less. I couldn't care less about the party. Егер сабақта немесе күнделікті өмірде сіздің жыныңызға тиетін адам болса, біз бесиш деп айтамыз, You're driving me nuts. You're driving me nuts. Бесиш, мен жыныма тиесің. Егер сабаққа белгілі бір себептермен келе алмайтын болып досыңызға айтсаңыз, мен жабасаш, мен сабаққа бармаймын деп. Can you cover me?
Can you cover me? Can you cover me and register too? Okay. Ал сіздерге сабақ толық түсінікті болды деп ойлаймын. Міндетті түрде фразаларды тағы бір қайталап жаттап шықсаңыздар болады. Сіздермен болған миссис Мадина. Видео ұнаса, каналға тіркелуді, лайк басуды және комментарийге кез келген есіңізде қалған фразаны жазсаңыз болады. Goodbye!